Құрметті көрермен, бүгін прокурор Нұрлан Сапаровтың сотта ешқандай жауапкершіліктен қорықпастан айта беретін 40 өтірігінің кезекті бір өтірігін өз көздеріңізбен көріп, өз құлақтарыңызбен естіңіздер. Бұл жерде сол екі балаға қатысты қылмыстық істің айыптау қорытындысын бекітіп, сотқа берген Сапаров тұрғызған. Сонда құжатты көрдіңіз бе? Мен қолмен айыптау Өтірік айтып отыр. Өтірік. Сұрақты айтылыңызшы. айыптау қорытындысын Тыныш. айыптау қорытындысын бекіткен құжат көрдіңіз бе? Көрсетсін бекіткен деген сөз. Көрсетіңіз бекіткен деген сөз. Тыныш, тоқталшы. Газетте бар емес бұл? Сотқа жолдаған бұл. Бекіткенде өтірік соқпаңыз. Сол екі балаға қатысты қылмыстық істің айыптау қорытындысын бекітіп, сотқа берген Сапаров тұрғызған. Сонда құжатты көрдіңіз бе? Мен қолмен айыптау Өтірік айтып отыр. Өтініш. Өтірік сөз. Сұрақты айтылыңызшы. айыптау қорытындысын Тыныш. айыптау қорытындысын бекіткен құжат көрдіңіз бе? Көрсетсін бекіткен деген сөз. Көрсетіңіз бекіткен деген сөз. Тыныш. Газетте бар емес бұл? Сотқа жолдаған бұл. Бекіткенде өтірік соқпаңыз. Түсінбедім. Көрсе болған ғой? Көрсетіңіз. Айыптау қорытындысына болды. Осы сотқа жолдау деген. Осы сотта сізге көрсетті ма? Мына жерде айыптау қорытындысын сотқа жолдаған прокурор сол кезде Сарыағаш ауданы прокурор комитеті уақытша атқарып отырған Нұрлан Сапаров деген сөз бар ма еді сол кезде? Сол өзінің сөздері бәрі батыр. Біз мақаладағы Пердеш пен Умаровты қылмыстық іс бойынша айыпталған Сапаров бекіткен туралы ақпарат қайдан Сіз бірінші дұрыс оқыңыз. Бекіткен бе екен, неге? Хорошо, мен онда мақаладағы учтамен жаздым оны. Ол кеше мынаны айтып отыр да, неге екен өздеріңіз пайдаларыңызға қарай шатырсасыз? Айыптау қорытындысын сотқа жолдаған прокурор сол кезде Сарыағаш ауданы прокуроры хорошо. Комитет уақытша атқарып отқан Нұрлан Сапаров дейсіз. Иә. Ол мәлімет Мен ол мәліметті алуым ешқандай қажет жоқ. Аудандық прокурордың екі орынбасары болды. Біреуі тергеу бойынша, сот саласы бойынша. Сот актілерінің заңдылығына қадағалау үшін міндетті түрде Сапаровтың келісімі болу керек еді. Мақаланы қазір ұсындыңыз ғой сізге? Иә. Сол кезде сізге Омаров пен Пердешке қатысты қылмыстық істе менің жолдамаларым белгілі болды ма? Жазылған жолдаманы. Мен, например, сіз жолдама дегенге келіспеймін де. Сіз сот саласы бойынша орынбасары боласыз аудандық прокурор. Жолдаған деп жазғаныңыз тұр. Иә. Мен аққа қарамен жазғандай тұр. Иә, аққа қарамен. Бірақ сол кезде сіз негізінде, түбінде жолдамаған білдіңіз бе деп қойып жатыр. Сапаров, айтыңызшы, екі балаға қатысты сотқа жолданған айыптау актісіне қол қойып бекіткен жоқпын дедіңіз. Сотқа жауап беремін. Сапаров, айтыңызшы, екі балаға қатысты сотқа жолданған айыптау актісіне қол қойып бекіткен жоқпын дедіңіз. Сотқа жауап беремін. Бекіткен жоқпын. Сәуір 2014-15 жылғы әдет ұлттық апталық газетінің 14 санында мынандай мақала жарық заңнан да шыдайдан да немесе жас қыздардың жаңа айқайы бас прокуратура жеткен бапты. Бұл мақалада
Бедес деген екі азамат күдікте ұсталған. Кейін қамалған. Соны санкция